Достар, сіздердің фазер. Бүгінгі видеода біз дейтін ультиматумнан бот болып, яғни бот свет құрап алып, топырақ алатын боламыз, боя алатын боламыз. Короче, біздер енді персонажымызды өзгертіп, еще ботский сет құрап алуымыз керек, достар. Мынау так та ботский свет тұрған екен. Одан да ботский алуымыз керек. Короче, ботский дегенде нана, нана адамға жағымсыз сет құрап алу керек та. Короче, мындай ма, мынандай ма? Короче, аяқ туфли киіп алып, ботский, нағыз бот болдық па? Короче, ал енді видео кеттік, начинаем. Мен сайлайды екенмін, дигл сайлаймын. Жас король фф дейді. Хорош, хорош. Ей, достар, сіздер каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ендігі видео қандай болсын, комментарийға жаз. Е, майт, анау біздің сет қой, ей, бұрынғы, алдыңғы видеода. Ей, АФК ма анау? Ё-моё, достар, кешіріңіздер, оны өлтірмесем болмайтын еді. АФК да, если че, өлтірмесем деген ау, уақыт ұзақ, видео ұзақ созылып кететін деп тұр, достар. Е, әне, АФК-дан шықты енді, әне. Ай, достар, басына хед кетпей қалды. Е, майна, ё-моё, достар, хед беруге тырысатын боламын. Маған байт етіп жатыр. Ай, сөйтіп ұзақтан мен де бере аламын. Мына не деген мүмкіндіктерге бар мына? Хед бере алмай жатыр, че-то ыңғайсыз болып жатыр мынаған да, достар. Ақ қарсыласқа да. Ё-моё, мынау не, көтерілмей жатыр? Е, мә, ей, зажим. Достар, кешіріңіздер, зажим болып кетті енді. Бірақ бірінші раундта АФК болып, екінші раунд зажимать етті деп жүрмеңіздер. Короче, міне, енді үшінші раундқа да келіп жеттік. Двухстволка хорош, двухстволкамен нормально ойнайтын заттар, достар. Құр отпай, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар. Ё-моё, қайда? Мәй, мә, е, майна, басына кетіп тұр ғой. Е, майна, екінші рет. Ё-моё, анау зажимать етіп жатыр, көрдіңіз ба, достар? Мен де зажимать еттім енді, бірақ тырысам, хед беріп ойнауға тырысамын, достар. Ай, бой, 48 хп кетті ғой. Е, майна, басына. Мә, ей, ей, мынау зажим, ей, мынау, мә, ей, зажим, зажиміңе зажим, баң баң дейді ғой өзі анып бара жатқандай. Е, майна, мә, ей, СВД мен баң баң деп. Қазір мощный, мощный хедтер кетіп жатса, сендер лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар. Әне, видео бұзылып тұрған екен деп қарай береді деп те. Қайда екен енді ол? Тығылып ойнайды да. Ё, тығылып ойнайтындар жақпайды. Ай, е, хед берілетін жер ғой арена. Немене бөле мен хедтерім тап біздің видеода. Е, майта, достар, ё-моё, алынып қалдық, достар. Дай, дай, достар, екінші раунд бар әлі. Не, не, соңғы раунд, осы раунд алып тастасам болады, достар. Мынау соңғы раунд, достар. Қалайынша кеттік. Короче, мы начинаем. Ей, мына стенка қайда қойып тастаған өзін өзі? Е, қайда анау, қайда? Соңғы зонаға дейін ойнай па, не анау? Ей, қайда анау? Или ол да челлендж түсіріп жатқан ба екен, төрт раунд алынып беремін деп? Ё-моё. Қайда? Е, әне, әне. Айбай, ей, ей, мынау хэтник кетпей жатыр, ей. Ё, ей, хэт, давай сюда. Немене, кетпейді, ұшпай жатыр да. Ё-моё, зажимщик! Зажимщик! Келші, ал. Дигл салшы, дигл, дигл. Ё-моё. Зажимать етеді, зажимать етеді, өліп барады өзі ұтылып жатқаннан кейін, не? Гарена сайлап барды ма деді. Ё-моё, мынау скин ба, скин емес пе, или? Алдында түсіріп алғанмын оружиені. Ё-моё, достар. Шикика, шикика, аурида. Сонымен, короче, достар, міне, біздердің миссиямыз орындалды. Выполненный миссия, выполненный деп орысша тықпады өзі. Короче, достар, міне, біздердің видеомыз орындалды, миссиямыз да орындалды. Ал енді сіздер ана тіркеп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Міне, біздер орындалды, достар. До свидания, достар.